Қазақстанда биологиялық қару жасауға бағытталған зертхана жұмыс істейді деген қауесет шындыққа жанаспайды. Сенат депутаты Асқар Шәкіров ресейлік әріптесі Олег Матвеевичтің мәлімдемесіне қатысты осындай пікір білдірді. Оның айтуынша, Ресей мемлекеттік думасының депутаты бұған дейінде елімізге қатысты қисынсыз ой тұжырымдармен көзге түскен. Жалпы мұндай мәлімдемелер абырой әкелмейді және де екі елдің қарым-қатынасына сызат түсіруі мүмкін дейді сенатор. Бұл мәлімдеме шындыққа жанаспайды. Аса қауіпті инфекциялар ұлттық ғылыми орталығының референттік зертханасы халықаралық деңгейдегі жалғыз нысан. Оның мақсаты биологиялық қауіпсіздігімізді қамтамасыз ету, ғылыми негіздерді әзірлеу және қолданысқа енгізу, аса қауіпті инфекциялардың тәуекелдерін бағалау, оларды алдын алу. Аталған лаборатория ел бюджетінен қаржыландырылады және мемлекеттің тікелей бақылауында.